Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Нұргүл менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен жаздың аптап ыстығында шөліңізді басатын салқын жүгері көженің рецептімен бөліскім келеді. Ол үшін видеоны соңына дейін қарауды ұмытпаңыздар. Ең әуелі түйілген жүгерімізді алып, жақсылап суы тұнық болғанша бірнеше рет салқын суда шайып жуып аламыз. Суы осылай тап-таза болуы керек. Жуылған жүгерімізді қазанымызға салып, үстінен салқын су құямыз. Мен бір кесе жүгеріге 3 литр су құйып жасадым. Сонан соң қайнатуға қоямыз. Жаңадан қайнап бастаған кезде бетіндегі көбіктерін сүзгішпен сүзіп аламыз. Барлығын сүзіп тазартып алған соң, орта отта 1,5 сағатқа қайнатамыз. Достар, менің каналыма тіркеліп, каналымның дамуына өз үлестеріңізді қоссаңыздар болады. Себеп алдағы уақытта сіздермен түрлі рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Көжеміз 1,5 сағат қайнады. Егер су тартылып кеткен болса, қайнаған су қоссаңыздар болады. Мен 1 литр шамасында қайнаған су қостым. Сонан соң отты өшіріп, бөлме температурасында суытамыз. Міне көжеміз суып, дайын болды. Енді оған айран қосып, бір келкі болғанша жақсылап араластырамыз. Езілген құрт қоссаңыздар да болады. Мен айран қостым. Татымына қарай тұз салуды да ұмытпаңыздар. Осымен біздің көжеміз дайын болды. Мұздатқышқа қойып, салқындатып ішсеңіздер өте керемет. Жаздың аптабында шөліңізді басатын керемет көже болып шығады. Міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сөзсіз. Ас болсын!